Алып жүрмейсіңдер ма, жігіттер? Братан, Каспийде жоқ па? Каспийден жіберсең. Каспий жоқ менде вообще. Каспий блокта Мен тұр. саған жіберсем Каспийден, значит. Каспий вообще жіберетін жер жоқ. Алып жүру керек қой, жігіттер, мына болмайды ғой. Яндекске кейбір адамдар 20 мыңмен отырады, мына азаңда майда таппай шығады. Енді, братан, бұндай болады деп ойлаған жоқпыз. Жаңа ғана көп болған жоқ шыққанымыз. Енді қаяқтан табамын мен мына майданы? Ана жерлерден тоқтай сал ғой, брат. Осы жер бола ма? Магазин бір бәледе майдалататын едік қой жаңа. Йо, брат. Братан, білген жоқпын енді, сөзім шыны керек. Негізі действительно алып жүру керек қой, жігіттер, мына шыққаннан кейін ше. Жарайды, брат, мынаны ала сал. Не бұл? Қалжың ғой, брат, жаңағы. Сен келгенше мен тыкать етіп жатсам да үндемей оттың ғой, сол үшін саған. Қой, братан, ол біздің жұмыс қой, өз тірлігімізді тауып жатыр. Жоқ, от души, бауырым, сен енді жастай болып, небір қазақтың жігіттері бар, үйінде жатқан үлкен-үлкен жігіттер, сен жап-жассың. Алшы, бауырым, мына жігітше беріп тұрмын мен. Ой, братан, өз ақшамды бере сал, бұл көп қой. Жоқ, мен мынаны бергім келіп тұр, бауырым, өзім бүгін бір Яндекске берейінші деген ғой. Алшы, жігітше, бауырым. Серьезно? Серьезно айтамын, алшы. Серьезно, брат? Серьезно? Бала шаға бар ма? Бар, ұлым бар, бір ұлым бар. Ән, как раз қуантасың. Яндекстен басқа бір жұмыс, бір бәле істейсің ба? Жоқ, осы тек Яндексте ғана. Базар жоқ. Қалай 10 мың теңгеге май